Күш пен табандылық, нәзіктік пен намыс. Бұл сөз самбодан өткен әлем чемпионатында күміс медаль еншілеп қайтқан Маргарита Баженоваға арналғандай. Жүлдегерді біздің түсірілім тобымыз құттықтап қайтты. Маргарита Баженова самбодан халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Осыған дейін талай мәрте үлкен жарыстардың жүлдегері атанған. Биылғы жылы Маргарита Ереванда өткен әлем чемпионатында екінші орынға ие болды. Күміс алтын бола алмайды, бірақ бұл да өте жақсы нәтиже деп спортшы. Қарағанды облысынан екі спортсменіміз өнер көрсетті әлем чемпионатында. Соның біреуі Маргарита Баженова екінші орын жүлделі болды. Сол себептен өте жақсы нәтиже деп білемін мен бұны. Өйткені екі спортсменнің арасында біреуі финалға шығып екінші орынды алды. Маргарита өз қарсыласын Қарағандыда өткен Қазақстан чемпионатында, Астанада өткен Азия чемпионатында, жағажай самбосынан тарихтағы алғашқы чемпионатта, Қырғызстанда өткен әлем кубогында жеңіске жеткен. Немного не получилось, потому что... Барлық жекпе-жектерде қарқынды күрес болды. Бұл менің күшім, менің функционалдылығым. Мен бірнеше рет қатар күрестемде шаршамаймын. Барлық жеңіске жеткен спортшылар өзінің жұмыс істегенін, шыдамдылық танытқанын, бір күні жетістікке жететініне сенгенін, армандағанын, ұмтылғанын және бір күні еңбектің нәтиже беретінін айтқысы келеді. Қазір спортшы қалпына келтіру және демалу кезеңінде. Жақын арада ол келесі маусымға дайындық бастайды. Еркеғали Бекболат, Наталья Заяц, 5-арна.